Алматыда коронавирусқа қарсы вакцина салу қаладағы 40 емханада жүргізіледі. 145 медицина маманы арнайы даярлықтан өткен. Емдік шара ерікті түрде жасалады. Вакцинаны алғашқылардың бірі болып, қала әкімінің орынбасары Ержан Бабақұмар. Қалалық қоғамдық денсаулық басқармасының басшысы Нариман Табынбаев пен қаланың бас санитарлық дәрігері Жандарбек Бекшин салдырды. Екпені ең алдымен жедел жәрдем қызметкерлері, инфекциялық стационарлар мен көпсалалы аурухананың қабылдау бөлімдерінде жұмыс істейтін мамандар алады. Бірақ кәмелет жасына толмаған балалар мен жүкті әйелдерге вакцина салынбайды. Алдағы уақытта Алматыда 2000-нан астам медицина саласының қызметкеріне екпе егіледі деп жоспарланып отыр. Бұл екпе маған оңай өтті. Мен одан ешқандай қиыншылық күткен жоқпын. Неге десе, бұл Ресей Федерациясында 2 миллионнан астам халық егілген. Сондықтан біз көріп отырмыз. Біз де бүгін бастадық. Бүгін біздің ойымша 200-дей адам вакцинациядан өтеді.